мына оң жақпен басып баратыр, білмеймін не істеп жүргенін олардың. Ал енді колонналарды кесіп ортасын өтпекші. 18 наурыз 2021 жыл. Не істеп жүр? Ананың ішінде машинеден түсті анау водитель. О, портмонезін саздап. Ана водитель неғып отыр сіздің машинаңызда? Ана водитель неғып асып тағып отыр ремен? Ремен неғып асып тағып отырсың деймін. Б. Бөлімшесі деген. Ана водитель неғып отыр қасыңызда? Водитель неғып отыр қасыңызда? Ар жағыңызда водитель неғып отыр қасыңызда деймін. Ар жағында водитель неғып отыр деймін. Задержан ма анау? Иә. Мына жерде 3 метр жерден айқайласам естімей жатыр ғой. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Сіз водительсіз ба? Қай көліктің водительсіз? Мына көліктің, иә? Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші. Сіздің құлағыңыз естімей ма? Шум болып тұр ма? 3 метр жерден естісің ба? Айқайлап айтып отырмын барынша. Ертең YouTube-тан көресің, қандай тонда сөйлегенімді айқайлағанымша. Так. Балықбаев кім? Балықбаев па деп қалдым мен. ПДД қызметкері инспектор. Бұрын соң жолыққанбыз ғой сізбен, а? Жеті таң барады ғой білесің ба? А? Жеті таңызба барады ғой автокөлігіңіз жеті таңыз. Білмеймін болған шығар иә. Бұрынғыда 2008. Өз машинамен айналысқанмын ғой. 2009-да ма, неде де. Камераңызда бар. Неғып отыр ана водитель? Фар жанбаған ғой сол. Жоқ дұрыс қой, фар жанбаса не машинаға отырғызып қойып сөйлесу деген бар ма приказда? Мен айттым түсіңізден. Машина келді, өзі отыр. Анау не? Жоқ, сіздер наоборот отырғызбау керексіз ғой көлік құралына. Түсіп тұр дедім оған. Не ағасы мен анау кісінде инспекторға барса, ол кісі сізге жазып береді. Егер оған сізде фарыңыз бұрын фарға жазылмаса, бірінші рет ескерту. Әкімшілік хаттама бойынша ескерту. 602-ші бап, бірінші санат. Қазір заңды түрде ескерту аласыз да, әшейін 0. Ол хаттама толтырылмайды. Егер бір жылдың ішінде қайтадан осы нәрсе істейтін болса, ол уже штраф болады сізге, түсіндіңіз ба? Бірақ сонда да дегенмен сіз 744-ші бап түсіндіруге міндеттісіз ғой. Түсіндірдім. Түсіндірдіңіз ба? Түсіндірдім. Аха. Бұл мүмкін сол ескертуге наразы шығар. Потому что қараңыз, бір минут, мен енді заңгер ретінде айтып түсіндірейін. Мен юристтің есімі Асхат болады. Көлік құралыңыздың фары жанатын ба, әлде ұмытып кеттіңіз ба? Мен яқтан ұмытып кеттім. Ұмытып кеттіңіз, иә? А, ұмытып кетсе болды, өзі ескертіп алуға міндеттісіз. Егер жанып тұрған болып, бір ақау болып, тимей қалған болатын болса, оған ескерту алынбайды. Түсіндіңіз ба? Түсіндіре алдым ғой, инспектор. Қызметтік куәлігіңізді көрсем болады ма, кете берейін? Болады, әрине. Или айта салыңыз былай. Айта салыңыз. Саламатсыздар. Аға лейтенант Кенжеқұлы Ербосын болады. А, ереке, болды, Алла разы болсын. Әдемі, күшті. Ескертуін беріңіздер, иншалла. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Сұрақ просто мына көлік құралының ішінде не істеп отыр? Сіздің көлік құралыңызда бағанағы ана инспектор не істеп отыр? Итеріп апарып сөйге қойдық. Ол неде бұзылған баға? А, жоқ, ол бірақ ол көлік құралының ішінде не қып отыр деймін да? Кім? Жүргізуші да? Жеке тұлға. Кімбіз? Біз ешқашан ондай болған жоқ, просто жәрдем бердім. Қызметтік куәлігіңізді көрсем бола ма? Сіз неге ременді былай асып тағып отырсыз, стандартқа сай емес? Қозғалған жоқпын мен әлі. Жоқ, сіз қозғалдыңыз, ременсіз. Видеомда бар ғой. Бір метр қозғалдыңыз, бір жарым метр қозғалдыңыз. Қалжанов Бағлан Сайдулла, 2023 жүзіңіз келіп тұр. Қай рота? Мен 5-ші рота, бостардың командирі болып отырмын. Қараңыз, мырза,
сіз 1.5 метр қауіпсіздік белдігін сіз қозғалдыңыз. Мені көргеннен кейін маска тақтыңыз да, қауіпсіздік белдігін асып тақтыңыз. Ол стандартқа сай емес. Жақсы бауырым, сау болыңыз. Қараңыз, сәл бір жет шығайыншы. Айқай шу болып тұр. Бағлан мырза, қауіпсіздік белдігін стандартқа сай қалай тағу керек? Қауіпсіздік белдігін былай тақтым мағасын, осылай. Солай тақтыңыз ба? Точно ма? Алдап тұрған жоқсыз ба? Тоже алдап тұрған жоқпын. Точно, алдап тұрған жоқсыз, ана водитель. Не, асып тағып отырсыз ремен. Болды, Бағлан мырза, мен сіздің үстіңізде арышамдынам. Алдап тұрған үшін. Кеттік, әреке. Кеттік. Алдап тұр. Как всегда, әр видеода күніге 2-3 рет алдайтын инспекторлар шықты ғой. Алдап тұр. Алдамай тұрмын дейді, видеода бар, бірақ алдап тұрған. Реально ғой. Кім, Рамзан қатпай? Жо, біздік біз соқыр болғанбыз ғой. Видеода дұрыс көрсетпей. Алдаушы да ол да, сіз сияқты. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Мен қозғалған жоқпын, мен тақтым, қозғалған жоқпын. Жоқ, ремен асып тағып алдыңыз ба? Жоқ, мен қозғалған жоқпын, мен қозғалған жоқпын, мен жүрген жоқ, жүрген жоқ осы жерде. Ременді қалай тақтыңыз онда? Ременді былай тақтым, әлі қозғалған жоқпын, мен айтып тұрмын. Иә. Асып қойсыңыз? Иә, иә. Жоқ, жоқ, сұрақ жоқ, просто ана водитель неғып отыр ішінде деген ғой, сөйтіп ол водитель емес деді, ол да алдады да. Негізі мынау да алдады. Аты кім еді? Бектұрсын. А что, нельзя что ли? Бектұрсын, Бектұрсын мырза, сіз бағана водитель емес дедіңіз ғой мынаны ше. Сіз де ана водитель неғып отыр қасыңызда? Водитель неғып отыр қасыңызда? Ар жағыңызда водитель неғып отыр қасыңызда деймін. Ар жағында водитель неғып отыр деймін. Задержан ма анау? Иә. Алдадыңыз да? Е, алдамай жұмыс істесеңізші. Енді водитель ма деген нәрсені естідіңіз ғой, иә, водитель емес дедіңіз ғой. Баратсыз да, жолдан кетіп баратсыз. Машина кетіп баратсыз. Айқайлап отырсыз. Мен бұлар. Жоқ, дұрыс қой, Бектұрсын мырза. Бектұрсын мырза, қараңыз. Водитель ма дегенді естідіңіз ғой, водитель емес деп жауап бердіңіз ғой. Просто алдай бересіз да халықты ше. Халықтың сенімін алмай отыр да халық деген ше, сіздердің ел жа билік басшыларыңыз да, а сіздер болса, сіз болса, мынау да алдап тұр міне. Брат, брат, Бағлан, қараңыз, біздіңше, иә, билік басшыларымыз бар ғой, билік басшыларымыз Ералы Жұмаханбет та халықтың сенімін алмай атса, сендер бағанағыдай алдай бересіңдер де ұйықтата бересіңдер. Алдаушысыңдар бұған. Таза істеңдер жұмыстарың. Адал істеңдер. Тоқаев мырза не деп кетті, Бағлан? Бағлан, Тоқаев мырза не деп кетті полиция қауымына? Не деп кетті? Бізді ел құлақ асатын кез келді деді. Ең не алдап отырсың? Тоқтатса, тоқтатса алдауыңды. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Есім Асхат болады. Мен осы полиция қызметкерлеріне таңғаламын да, неге мынандай тағады, бәрі стандартқа сай емес. Тағы мен үйді тақпадым, тоқтап тұрмын, бір жерде тұрмын дейді де енді. Ана водитель. Не, асып тағып отырсыз ремен. Бізде дұрыс, мүмкіншілік жоқ, оны жүгіріп артынан айдап баратқан кезінде көретінше қалай тағып отырған. Жалпы мынау белгілі ғой, енді көп полициялар енді оңай дұрыс. Мына бір жағынан ана құлықты қыспайды. Менде де кезінде андай операция болды да, мына құлық сол кезде сондай уақыт тағып жүрдім, потому что медицинский справкам бар еді. Таң қалатыным сол ішкі істер министрлігі болсын, мақұл ішкі істер департаменті болсын ше, біздің ше, барлығы осындай да қауіпсіздік белдігі. Неге? Тәртіп алдымен өзімізден басталу керек қой, дұрыс па, мырза? Біз өзі халықтың сенімін ала алмай жатырмыз да қазір. Халық негізі ше, 99.5% жек көреді да. Форма кигендер, дұрыс па? Еркекше былай айтқанда. Бірақ енді біз сенімін алу үшін өзімізден бастау керекпіз қой деймін де тәртіпті. Дұрыс па? Айта алдым ба? Айтып бере алдым. Қазір Дархан жақтағы Бағлан деген инспектор да, жол патрульдік полиция қызметкері да. Айтсам түсінбейді да анау ше. Мен үйді тақпадым дейді да. Нағыз алдап отыр да, тағы басым көпшілігі алдаушы болып келеді. Еркекшені мойындау деген нәрсе жоқ та. Ол еркекше мойындағандарын шығармай жатырмыз да YouTube-тан. Иә. Именно мойындамағандарын артынан қуып жүріп наказать етіп шығарып жатырмын да, түсіңіз ба? Дұрыс. Танытырған шығарсыз, Аско, Аско. Иә, танимыз. Дұрыс орынды негізі. Айтып отырғанда, сон бір. Бірақ енді бәрі сондай емес қой. Бәрі ондай. Жоқ, бәрі деп отырған жоқпын. Көбісі, көбісі деп отырған. Бәрі деген басқа, көбісі деген басқа ғой. Басым көпшілігі. Бір құмалық бір қарамай жүрді. Көрдіңіз ба? Бір адам нарушение қылса, сізді бүкіл халық МВД-нен жаман көріп шығады. Оның ішіне ше елбасымыз, сұлу болып жүрген, әділ болып жүрген елбасымыз бен президенттеріміз кіріп кетеді ғой. Олар мынандай жұмыс істемейді деп та, например, кеше Тоқаев не деп жатыр?
елдің сенімін алатын, құлақ асатын кез келді, біз сондай жұртпыз деді. Енді ол полицияға жүктелді осы қағидатта. Иә. Мынау бағана азында екеуін көрдік те, екеуі де алдап тұрды. Мен де сізге қосам, негізі шет елдерде полицияға, мысалы, полициямен халық дос. Yeah. Полицияға сенеді. Иә, yeah, сен. А бізде мен де сондай, неге сізге қосам, негізі yeah. сондай болу керек негізі бізде. Осы мәселені қазір басы да айтады, қазір де айтады. Қазір ішкі істер басқармасының құрам басшылары бар ғой, Алмаз Амзиев ше, бірге тығыз жұмыс атқарып отырмыз да, қазір осы мәселеде ше. Аллах үшін шешіп, мынаны стандарт қылып тағып алыңызшы. Атыңыз кім еді? Арман. Мен құжатыңызды көрмедім, а? Иә, иә. Иә. Аллах үшін осыны тағып алыңызшы, өтініш, иә. Кейіннен әріптестеріңізге де айтып жүріңізші. Мүмкін үлкендеу шығарсыз, қоласыңызда біраз қарамағыңызда адам бар шығар, 6-7 адам, 10 адам, айтыңызшы өтініш. Мырза, қазір сізге ескерттім ғой. Yeah. Қалай тағу керек, yeah. стандартқа сай, жол жүріс қағидасы бойынша. Ана көлікте солай тұр. Қазір барып көреміз. Міне, мына көлікте қараңыз. Міне, міне мына номер 0036 17-ші регион. Міне. Арман Мырза, көріп тұрсыз ба? Yeah. Қалай тұрған? Өтініш, айтыңызшы. Болды. Біз Айтылады, біз 4-ші этаждағы құрама басшылар көрмейміз халық ретінде. Халық тем более көрмейді. Біз активист, блогер болып, заңгер болып тұрып көре алмай жүрміз да ол кісілерді. Иә, иә. Халық тем более көрмейді да. Айта алмайды, жеткере алмайды. Сіз мүмкін жеткересіз құрама басшыларға. Жеткеріңізші. Асхат блогер осылай ескертіп жатыр деп. Бір күн жарайлаңыздар. Міне, мына көлік, например. Мына көлікті полицияныкі да. Жай қарапайым халықтың көріңіз, ондай емес. Мен қазір жай бір любой бір үнді тоқтатайын, стандартқа сай тағып отырғанын көреміз. Міне, 0088. Мынау да сондай. Арман Мырза, көрдіңіз ба? Иә, иә, көрдім. Өтініш. Аллах үшін айтыңыздаршы. Тәртіп өзімізден басталсын. Бұл болмаған нәрсе. Бірақ осыны істейтін болсақ, адам өзінің нәпсісін сындырып үйренеді да, басқа нәрсенің бәрін жөн. Осының өзі үлкен нарушение болып, ертең бүкіл неге полицияның абыройын оқыс. А, берекелді, көрдіңіз ба? Сіздердің имиджеріңізді түсіреді да ол нәрсе. Кеше, например, мына жерде мен неге жібердім енді өзіміздің ГБР чатқа жібердім. Осындай боялған көлік құралы, белінен сызылған тонированный арты. Ол незаконно. Сонда министріне бағынбай ма? Түсінбеймін да. Ана машинаны барып көріп келейік, ана машинаны. Мен көрмедім әлі. Көріп келейік, мүмкін оныкі да сондай шығар. Потому что не? Ішкі істер министрлігінің номері ғой. Номер бекітілген, дұрыс па? Дәл солай. Просто көрейік, мен сіздің уақытыңыз көп алып қойдым ау деймін. А, жоқ, кешіріп қойыңыз. Бірақ енді халық үшін қызмет атқаратын адамсыз ғой. Әрине. Міне, мынау 0454, бұл не? Бұл Шымкент қалалық полиция департамент байланыс басқармасы. Байланыс. 0454 17-ші регион. Просто бір көрейік. Міне. Мен көрмедім әлі, Ареке, сізге айтып тұрмын ғой. Мен уже ужанда 100% сондай болып қалғанда біздің ойымыз ше. Түсіндіресің ба, Арман Мырза? Не сұмдық, қайда қандай номер бар? А, қазір тағы бір көп номер көрсетіңізші. Ол да сондай болады. Дұрыс айтып отырмын ба мен? Ареке, іште тұрған көлік бар ғой, ана іште тұрған көлік ше. Ол да сондай болуы мүмкін. Біз білмейміз. Бірақ бәрі басым. Сіз айтып отырсыз ғой бағана, көбісі емес дейсіз. Басым көпшілігі сондай. Мен әлі стандартпен тағып жүрген полиция көрмеппін. Неше жылдан бері блогермін, неше жылдан бері ютубым жаңа 200 мыңнан адам астамы бар тіркелген. Дұрыс, өте дұрыс. 010. Ассалаумалейкум. Болды, жүре беріңіз, жүре беріңіз, жүре беріңіз. Жүре беріңіз. Қауіпсіздік белдігін көріп отырғанмын ғой. Ана ежесога тиң-тиң демеу үшін бірдеңе тығып қояды ғой, ана тиқылдап тұрмасын деп ше. Ана жердегі не бар ғой, ремен тығатын ше, соған ана бірдеңе тығып қойыпсыз ғой. Соған ар жақтан түсіріп алдық та біз. Міне полиция. Бұл қауіпсіздік белдігін тақпайтын адам болуы да мүмкін да, білмейміз. Ездишогына бірдеңе тығып қойыпты да, тиқылдамау үшін ше. Бұлар енді тиқылдайды ғой. Жақсы Мырза, жақсы. Телефон тоқтатыңыз. Шетелдегідей жаңағыдай халықпен дос болу керек полиция қызметкерлері деп ше, сену керек деп отыр да. Соның кішкене жақсы жақтарын да шығарсаңыздар. Міне мына арттан жүріп келе жатыр да, қазір жол жүрісі қағидасын бұзды ма мынау? Сіз хаттама толтыра аласыз ба? Толтыра аласыз ба сіз? Мен біріншіден орнымнан қозғалған жоқпын, жарай ма? Инспектор, тоқтаңыз, тоқтаңыз, инспектор, тоқтаңызшы, тоқтатыңызшы, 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 хаттама толтырайықшы. Сіз планшетіңізді алып келіңіз. Жол жүріс қағидасын білесіз ба, инспектор? Атыңыз жөніңіз білсем бола ма? Мен аты жөнімді аламыз. А? Аты жөніңізді айтпайсыз ба? 19 бөлім 5 тармағына сәйкес аты жөніңізді айтсаңыз бола ма? Инспектор! Жоқ, тоқтап отыр. Тоқтайын деп. Хаттамасын толтырып беріңіз, бас киіміңізді киіңіз сіз, Әреке. Міне осындайдан басталу керек, Арман Мырза.
қызметтік куәлігіңізді көрсем бола ма, инспектор? Қызметтік куәлігім? Удостоверение. Жоқ, удостоверение. Жеке куәлігіңіз қажет жоқ. Кәдімгі қызметтік куәлігіңіз? Қызметтік куәлігім кабинетте. А, кабинетте ма? А. Бір аты жөніңізді айта салыңыз онда, көрсетпей қойыңыз. Аты жөніңізді айта салыңыз. Алдияр Мырза. Қалай? Алдияр Мырза. Алдияр Мырза, иә? Алдияр Мырза, жол жүрісі қағидасын білесіз ғой, иә? Артқа жүру барысында не істеу керек? Артқа жүру барысында не істеу керек? Қызметтік куәлігі кабинетте дейді. Алло? Алло? Қаз қандай нарушение бізді, Арман Мырза? Артқа жүргенде мынау. Аварияны кім жағу керек? 592. 592. Екінші жас ма? Сіздің қауіпсіздік белдігіңізге айтқан жоқпыз. Негізі мына жерде түсіріп отырған профилактикамыз біздің. Ана көп полицейлер айтып өтіңізші. Стандартқа сай емес қауіпсіздік белдігін тағып тұрады да, қазір Арман аға екеуміз не профилактикалық іс жүргізіп жатырғанбыз ғой, түсіндіңіз ба? Соны айтып жатсақ, сіздікі де бағана ғана езді шоғына тығып қойсыз да, тиқылдамау үшін тең-тең-тең-тең анау шаршатып жібереді ғой, миды ашытып жібереді, бір километрге дейін шиқылдай береді ғой. Соған қауіпсіздік белдігін неге тақпайды деген профилактикалық іс шара жүріп жатыр да, блогерлер тарапынан. Сіз ашуланып отырсыз да, кішкене адекватны болыңыз. Адекватны болыңыз. Халық келіп тұр ғой сізге. Тәртіп өзімізден басталу керек, Алдияр Мырза. Өтініш. Дұрысынан түсініңіз, иә? Потом, если вы при форме, да, у вас служебное удостоверение в обязательном порядке должно быть. Вы знаете, что за отсутствие служебного удостоверения инспекция может вас дисциплинарной ответственности привлечь. Мына масканы да мұрын жауып алыңыз. Қазір әлі пандемия бітпеді. Иә, иә. Ол да стандартқа сай бәрі болу керек. Вы с нарушением согласны либо нет? Я на все согласен. Почему? Потому что мне нарушать это не было. Может быть, вам бесплатная юридическая помощь нужна? Никакой юридической помощи. Вы же должны быть примером же подражанию, правильно же? Вот сотрудник приехал с ремнем безопасности. Ремен қалай тақтыңыз? О, стандартқа сай. Міне, әдемі. Бірінші полиция стандартқа сай тақты. Иә. Бірінші полиция көрді. Қалай сіздерге? Сол профилактикалық іс-шара ременді дұрыс тақпаған, стандартқа сай емес, артқа айдаған кезде аварийлер жақпай, қызметкерлеріңіз кішкене неадекватны екен. Ұрсып қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз, кабинетте деп ше. Кабинетіне барып көру керек екенбіз, да? Қызметтік куәлік.